Солтүстіктің ақтүтек бораны соққан қаңтардың 15 мен 17 аралығында облыс аумағындағы жолдарды уақытша жабуға тура келді. Бұл күндері мамандар қар құрсауынан 45 көлік талып шыққан. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Өткен аптаның соңы теріскелік тұрғындардың мазасын алды. Әсіресе алыс бағыттарға жолға шығып, қар құрсауында қалып қойған жолаушылар үшін қиынға соқты. Мәселен, қаңтардың 15 мен 17 аралығында облыс аумағындағы автожолдарда мамандар 93 адамды құтқарып 45 көлікті шығарған. Қаңтардың 15-і ауа-райы күрт бұзылып, өңірімізде боран басталды. Мұның салдарынан жолға шыққан машиналар қар құрсауында қалды. Алайда аудандық төтенше жағдайлар бөлімдері іс кедергісінде кірісіп, жолаушыларды құтқарды. Мәселен, 16 қаңтар күні түнде Жамбыл аудандағы Присновка Бауманова бағытындағы тас жолдан 11 жүк көлігі шығарылды. Адамдардың арасында суықтан зардап шеккендер жоқ. Сондай-ақ осы күндері тұрғындардың алыс бағыттарға шықпауларын ескертетін ақпарат ұялы байланыс құралдары арқылы жолданды. Қаңтардың 15-і күні өңір бойынша 584 мың абонентке жолдардың жабық екендігін растайтын СМС хаттар жіберіліпті. Тұрғындарға ауа райының қолайсыздығына байланысты хабарламалар күндізгі сағат 3-тен кешкі 19:00 аралығында жолданды. Жалпы 3 күннің ішінде СМС хаттар 1 миллионнан аса телефон нөміріне жіберілді. Синоптик мамандардың айтуынша, жақын арада ауа райының бұзылуы күтілмейді. Сейсенбі күні сынап бағанасы -20-25 градустың маңайында болмақ. Ал сәрсенбіде температура 10-15 градус шамасында нөлден төмен түседі. Желдің күші бұл күндері секундына 9-14 метрге жетеді. Байболат Құлтанов, Дмитрий Жолдышев, муниципалдық телеарна.